Азық-түлік бағасын негізсіз өсіруге қарсы бақылау күшейді. Төтенше жағдайға байланысты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен Түркістан облысында әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасына мониторинг жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда азық-түлік бағасының индексі 0,4%-ға төмендеп, жұмыртқа мен сәбіз бағасы арзандаған. Тағы да басқа тауарлардың 19 түрінен кемінде 1-1,5 айға жететін қор жасақталды. Толығырақ арна тілшісі баяндап айтсын. Облыс башысы Өмірзақ Шөкеевтің тікелей қадағалауымен облыс әкімдігі, Түркістан қаласының әкімдігі, облыстық статистика басқармасымен бірлесіп қабылдаған үш шаралар арқасында азық-түлік тапшылығы байқалмайды. Бағалар бақылауда. Түркістан облысының аудан қала әкімдіктерін қолдауымен мерекелік және демалыс күндері көшпелі сауда жүргізіліп, халыққа 26,5 миллион теңгеге 57 тонна тауар сатылған. Ал әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын реттеу тапсырмасына сәйкес айналым схемасы шеңберінде тауар өндіруші жалпы 640 миллион теңге берілді. Бұдан басқа Түркістан қаласында филиалы бар Магнум сауда желісімен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына сауда үстемесін 15%-дан 10%-ға дейін төмендету туралы монополияға қарсы комплаенс актісі қабылданды. Аудан қалалардағы мобильдік топтар әлеуметтік маңызды тауарлар бойынша нақты жұмыстар жүргізуде. Егер сіз Түркістан облысы бойынша азық-түлік тауарларының бағасы негізсіз өскен байқасаңыз, 8-725-33-597-78 және 8-702-465-2011 телефон номерлеріне хабарласа аласыз. Салтанат Рүстембек, Олжас Құдайбергенов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.